Қыз емес қызың аты қызыл алтын. Жақсы қыз ел жұртының сақтар салтын. Күлсе де сөйлесе де көпке ұнап, көрікті күте білер сыр сымбатын. Эфирде жүрек жалғай, қайырлы таң қымбатты достар. Сіздермен бірге мен Нұрсұлтан Ережепов, ал бізде бүгін қонақта әнші Индира Расылхан. Сәлем, Индира ханым. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдік. Индира ханым, бірден бастайық, үйде тамақ әзірлейсіз бе? Иә. Әзірлейсіз бе? Әрине. Ал бүгінгі асымызды кімге арнаймыз? Мен енді жолдасым өте дәмді тағам жеген жақсы көреді. Сен жолдасымның өзіне арнайын. Яғни сүйіктіңізге арнайсыз ба? Иә. Бүгінгі асыңызды сүйіктіңізге арнайсыз, яғни бағдарлама соңында сүйіктіңіз келіп, сіздің асыңызды дәмін көреді. Ой, жоқ. Кешіресіз. Мен жоқ енді. Мен негізінде бағдарламаға деп нетіп отырған жоқ, бірақ мұнан енді бүгінгі дайындайтын тағамды өзім нетіп отырып, осыны дайындап берсем ба деген ой кетіп тұрды, ол кісіге деген. Бүгінгі бірақ бағдарламада менің енді тағамды әрдайым өзім жаңағы жасаған тағамды көріп жүрген, болмаса дәмін татып жүрген, күнделікті қолымнан дәмін жеп жүрген өзімнің бауырым, Әсет бауырым осында келіп отыр. Сол жігіт көреді енді. Иә, бүгінгі тосын сыйдың иесі Әсет, иә? Иә. Қымбатты біздің теле көрермендер, Индира Расылханның Әсет бауырымен жақынырақ сіздер де таныс болыңыздар. Әсет Әбу 1986 жылы 9 қаңтарда Орталық Қазақстан облысы Созақ ауданында дүниеге келген. 2004 жылы Ұлттық өнер академиясы эстрадалық вокал бөліміне оқуға түсті. 2009 жылдан бастап Индира Расылханның жетекшілігінде Әсет футбол көреді және ойнағанды ұнатады екен. Қазақтың беш бармағымен қымызын қадір тұтады. Біздің қалың көрермендер сіздің бауырыңызбен жақынырақ таныс болды. Не дұрыс, жұмысқа кірісейік. Бұл астың аты қалай? Бұл астың аты саңырауқұлақтан дайындалған сорпа. Саңырауқұлақтан дайындалған сорпа. Ол үшін бізге қандай заттар керек? Бізге енді ең бастысы саңырауқұлақ, сәбіз, картоп, одан кейін қорғанға май керек, сары май деп айтамыз өзіміз енді. Ас көктері және де мынау ерітілген ірімшік. Және сарымсақ. Пияз, иә? Пияз. Жұмысқа кірісейік, мен тақтайшаларды алайын. Сіз маған айтып отырыңыз, қай жағынан сізге көмектесуім қажет. Сол жағынан мен сізге көмектесіп, сіздің қасыңызда бір қолышым тигізіп тұрамын. Иә, өтпес пышақ қол кесер дегенде болып жүрмей ма? Енді ол жағын білмеймін енді. Сіздер енді ас үйдің ханшайым болғаннан кейін, біздер еркектер кішкене бұл ас үйге аса қатты жақын емеспіз ғой. Енді мына саңырауқұлақты біз басын алып тастаймыз, иә? Басын алып тастаймыз. Соломка деп айтып үйреніп қалғанбыз негізінде, сол енді ұзынша қылып кесеміз. Бұл саңырауқұлақтардың менің білуімше миллионға жуық түрі бар екен. Миллионға жуық түрі бар, және де бұл саңырауқұлақтың аты қозы құйрық, иә? Қозы құйрық, иә. Бірақ саңырауқұлақ ең тез бұзылатын тағамдардың бірі екен. Иә, ол қалай дайындалған уақытта, сол уақытта жеп, оны бірден тауысып қою керек. Иә, бірден дәмін көріп тастау керек. Себебі ол кейінге қалып жатса, ол жаңағы ішкі ағзаға түскен кезде бірден бір жаңағы токсиндерді оятатынның бірі болып. Міне, қарап жүрсеңіз, мен дұрыс тұрадым ғой. Енді былай, иә? Енді солай, солайынан енді ұзынша-ұзынша етіп. Ұзынша-ұзынша етіп. Мына жақта біздің суымыз қайнаған сияқты. Асын бәсеңдетейін бе, әлде қалай? Кішкене-кішкене бәсеңдетейін салыңыз. Біздің қалың көрерменге тағы да түсіндіре кетейік. Бұл суды ертерек біз әдейі қойып қойдық, яғни суды қайнату үшін асын бәсеңдеттік. Енді тағы ары қарай қайнағанын күтетін боламыз. Сонымен, Индира ханым, өзіңіздің жалпы шетелдерге шығатыныңызды білеміз. Жалпы өнер адам болғаннан кейін жиі шетелдерге шығасыз. Қай ұлттың асханасын жақсы көресіз? Негізінде маған өте шетелдерге бармай-ақ, өзіміздің осы халықтың бірінші беш бармағынан бастасам деп тұрмын. Себебі беш бармақты жақсы көрмеу мүмкін емес. Өзіміздің сарқымыз. Енді шетелдерге барған кезде, бірақ мен енді арнайы жаңағы асты таңдаған жақсы көремін. Себебі қанша дегенмен біздер деген таңдап ішетін адамдардың біріміз ғой. Сол ауырып қалмауымыз керек деген сияқты, өзімізге күтім жасап деген сияқты. Көбінесе енді өзіміздің еуропалық асханаға барған жақсы көремін. Сол жақта енді қанша дегенмен, бірақ өзіміздің Қазақстанда мен енді
ұйғыр жаңа болмаса восточная кухня деп айтады ғой. Яғни ұйғыр шығыс тағамдары. Шығыс тағамдары жақсы көремін. Қана саңырауқтың барлығын тұраймыз ғой. Мен жетіп қалар осы да. Аха, жетіп қалар. Денсаулыққа пайдалы демекші. Жалпы өзіңіз денсаулыққа пайдалы дейтіндей диета деп жатады қазір өнер адамдарында. Кішкене спортзалға барып жаттығу, дене бітімін сақтау деген сізде бар ма? Ол нәрсе менде енді осы бір алты айдың көлемінде басталды деп айтсам болады. Алты айдың көлемінде. Аха. Біз енді қуыру үшін біз бір ыдысты дайындауымыз керек сияқты. Яғни бұл саңырауқұлақты біз қуырамыз, иә? Иә, қуырамыз қазір. Ол үшін ыдыс алып даярлай берейін. Ал сіз айта беріңіз, алты ай бұрын жаттығуыңызды бастадыңыз. Иә, жаттығу қалай болып жатыр? Жаттығу болғанда диетадан басталады ғой бәрі. Мынан жеуге болмайды, мынан жеуге болмайды деген сияқты. Бірақ енді көбінесе қазір енді тамақты тойып жемеуге тырысамын. Сосын? Нұрсұлтан, мен саған бір картопты өзіңе ұсынамын. Иә. Бұл картопты турайым. Ең бастысы сіз пияз турасаңыз болды. Ең бастысы пияз турасаңыз болды, қалған бәрін. Иә, қалған бәрін істеймін. Жағып қазір енді қатырып береміз енді. Енді сол ананы жеуге болмайды, мынаны жеуге болмайды деп жаңағы біз енді организмімізге көбінесе жаңағы стресс беріп жатамыз. Диета деп жаңағы мен диетаға отыруым керек деген сияқты нәрселермен. Бірақ дегенмен де ағза әрқашанда немен тамақпен қамтамасыз етіп тұру керек. 2 сағат сайын мысалы енді Алла сақтасын, бірақ дегенмен де ауруханаларда көбінесе айтып жатады ғой. 2 сағат сайын, бірақ тоймай тамақ жеңіз деген сияқты асқазан ауырғандық адамдарға соны ұстанамын. Тойып тамақ жемесе болды, бірақ жаңағы бір енді тойып жемегеннің өзі менің ойымша бір енді осында бір 2-3 рет жаңағы тамақты ғана саламын, сонымен кухнядан бірден шығып кетемін. Себебі бала шағаның артынан жеп қою, қалған тамақты деген нәрсені, ондай нәрсені сұрап болып қалмас үшін, ондай нәрсені үшін десем, енді әжелеріне беремін ондай нәрсені. Мен енді бір жағынан өзімнің дене бітіміме, осы диетаға отыруыма себепкер болатын өзімнің жігітім бар. Үйде таңертеңгісін салмақ өлшегішті қойып қойып, ал енді тұр енді таразыға деп. Бүгін қанша болдың, кеше қаншасын тастадың деген сияқты. Яғни сізді кәдімгі қадағалайтын өзіңіздің жаттығып тұрушыңыз бар, бір сізбен. Өте қатты қадағалайды ол, енді нанды бүйтіп қолын бара берсе бірдеңені әй деп деген сияқты. Қойыңыз. Негізі ондай жаттығып тұрушы болған өте жақсы. Өте жақсы. Мен енді қызымды босанғаннан кейін енді толысып кеткен жайым бар. Толысып кеткен жайым бар деген. Толысып кеттім деймін. Толысып, мен кішкене басқаша естіп жатырмын. Одан кейін кішкене дене пішініңіз одан кейін қалай өз қалпына келтірдіңіз? Енді қалпы әлі де келе қойған жоқпын, бірақ. Негізі жоқ. Артық келі бар. Жоқ, артық келі бар дегенде дәл қазір ешқандай өте әдемі, өте сұлу дене пішініңіз бір қалыпта сәби туған ұқсамайсыз бір сөйлеп. Астына кіріп кетсем болады ғой дегенсің. Мақтағаным. Жоқ, шынында да камерадан біз өзімізді байқамаймыз ғой. Бірақ дегенмен де сырт жаққа жаңағы аудан-ауданға концерттермен тойларға барып жататын болса шет жақтағылар көбісі айтып жатады. Былайынан қараған кезде, эфирден қараған кезде толық көрінесіз, былай қараған кезде кіп кішкентай екенсіз ғой деген нәрселерді көп естиміз да. Ал енді қазір енді шынында да көрермендерге мен енді кішкене толықтау көрінуім мүмкін, бірақ дегенмен де былайынан қарасаңыздар ондайлықта толық. Мен негізі көрермендер менімен келіседі деген ойдан асығатты толық көрінбейді шын, иә? Толық көрінбейді, шын. Міне, дұрыс айтып жатыр біздің бір-бірімен. Көрінбейді шынмен. Енді сенің көзіңмен қараса ғой шіркін бәрі деп айтайыншы. Индира ханым, біздің табамыз қызған сияқты, үстіне май құйып қояйын. Міне, жоқ, май, біз енді сары майды бекерге шығарып отырған жоқпыз. Сары майдан. Сары майды салып. Осы май жеткілікті болады, иә? Иә, жеткілікті. Яғни бізге бұл саңырауқұлақ қуыру үшін қажет. Иә. Саңырауқұлақты және пиязды қуырамыз. Саңырауқұлақ және пияз. Пияз бірақ әлі туралған жоқ дегенсің ба? Енді пиязды турап бір жастық шақты еске алып бір жылап алармыз. Сен тек қазір енді шығара тұрайық, мынаны қатты нетіп кетті. Табамыздың астын бәсеңдетіп қояйын ба, әлде қалай қояйын? Шамалы бәсеңдесеңіз болады.
Ал. Беске көрке ойып қой. Өткен күндер қайта келмейді деп. Беу. Саңырау құлағымызды тұрап жерейік. Саңырауықты тұрап болып, пиязды. Пиязды. Өткен күндер қайтып келмейді деген әннен кейін саңырауықпен шатысқан бүртінді бір өткен күндеріңіз бір қызықты болған сияқты ғой. Тамаша кездер бар. Иә, ол тамаша кездермен алдағы уақытта бөлісе жатарсыз. Айта беріңіз. Біреулер үшін жуа шығар, біреулер үшін пияз бол, біреулер үшін сарымсақ. Семей жақта сарымсақ дейді екен. Сарымсақ, иә. Сол себептен әрқайсыларыңыз енді өздеріңіздің атауларыңыз, бірақ дегенмен де пияз, біз айтқанда. Пияз. Пиязды біздер енді майда етіп, 4-3 етіп тұраймыз, иә. Бұның Қазақстанда үш атауы бар екен. Иә. Біздің бағдарлама арқылы осындай көптеген нәрселерді білуге болады. Иә, жуа деп айтып жатады көбінесе, иә. Батыс жақта негізі солай деп айтады. Міне, картопымыз дайын. Енді сәбізін істейін. Сәбізі біз мен қазір неден арнайы үкіштен өткізем. Яғни арнайы үкіштен өткізу керек сәбізді. Ал мен сізге қай жағынан тағы көмектесейін. Мүмкін саңырауықтарды қолға беремін, әлде қалай? Әңгіме айтып тұршы деген. Әңгіме айтпай ма? Иә, сөйтіп сол өткен күндер не болды, сөйтіп өткен күндерде не жаңалық? Сол ана студент кезде ғой баяғыда деген. 80 жылдары. 80 жылдары. Жоқ, студент 90 жылдары болды. Иә. 90-92-де болдым. Бірақ жалпы енді осыған қарап, менің жасым нешеде екенін біле беріңіздер деген. Иә, 90 жылдары студент болса, Индира ханымның жасын былай дәлірек білулеріңізге болады. Және де Индира ханымның бір жақсы 4 баланың анасы. Сізге қарап мүлдем айтуға түгіл мүлдем ұқсамайсыз да, аузымда бармайды шынымен. Иә. Мақтаған қыз тойда. Мен асына кіріп кетінге тұр, ұялғанмын деген сөз. Жоқ, ұялмай ақ қойыңыз, ол шынымен менімен бірге біздің көрермендер де келіседі деген ойдамын шын. Үлкен рахмет. Ал енді. Енді. Пиязымызды қуырамыз, иә. Төрт деп қалдың арқа. Иә, одан ары қарай әңгімені жалғастыра жатармыз. Оған дейін пиязымызды қуырып алайық. Картопты мүмкін суға салып қоярмыз, әлде қалай болады? Солай дұрыс болар ма, әлде қалай? Иә, әрине. Білесің ғой, сен білесің. Иә, енді бұл асхананы да үйреніп жатыр, кішкене шет жағасын. Мүмкін болашақта аспазшы болып қалармыз. Аспазшы болған өте... менің күйеуім негізінде тамақты өте дәмді дайындайды. Кей кезде гастрольдік сапарлармен жүрген кезде, көбінесе жаңағы интернеттен қарап, жасалмаған тағамдарды жасап, сондай бір тосын сый жасап қоятын жерлер бар. Не деген бақытты жансыз, яғни сіздің сүйіктіңіз сізге арнап осындай ас даярлап жатса. Иә. Мүмкін 5-ші сәби сыйлағанда мүмкін мүлдем асханадан шықпай қалатын шығар. Ол енді кездері бір ұлымнан кейінгі болған жағдай, енді қызымнан кейін ондай тосын сый әлі болған жоқ. Сүйіктіңіздің құлағына алтын сырға. Тосын сый күтуде. Ой, күткенде қандай күтеміз енді. Ал енді сізге мен үкіш алып берейін. Мына жақта бір ыдыс болса, ыдыс алып берейін. Иә, әңгімемізді одан әрі қарай жалғастырсақ, сіз 4 баланың анасысыз, иә? Қанша қызыңыз бар? 3 қызым бар. 3 қызыңыз бар? Жастары қаншада? Үлкен егіз қыздар 7-ші сыныпта қойды, 13 жаста. Одан кейін ұлымыз 1-ші сыныпта қойды. Одан кейінгі қызымыз 1 жас 5 ай. Тамаша. Енді? Майымыз қызған болар, иә? Иә, қызды. Бірінші біз енді сәбізден басайық, себебі сәбіз ұзақтау пісетін болған, енді осы сәбізді. Мына жақта біздің суымыз қайнап жатқан сияқты. Кішкене асын одан сайын бәсеңдетсем қалай болады? 3-ке қойдым. Мына ғой. Мына жағынан сізге ыстық болды. Болды, жеткілікті. Енді ол жағын кішкене білмедім. Мен өзім жақында ғана үйрендім. Мына асханаға кірген кезде дәл осындай қазанда бір зат салатын болсаң, кішкене аузын бүйтіп ашу керек екен. Ауыз кезде бүйтіп аша салатынбыз ғой. Буға күйген өте жаман түсінді да. Сол жағынан әзір болыңыз, абай болыңыз. Иә. Біз де бұны. Енді сәбізді қуырып аламыз. Сәбіздің үстіне міндетті түрде біз енді Саңырауқұлақты саламыз. Бұл саңырауқұлақтың аты қозы құйрық. Астын 9-ға қойсам болар, ең жоғарыға. Ең жоғарыға шылдамды.
сен ба осы бағдарламаға шақырған кезде өзім ойладым, мен ас әзірлегенді жақсы көретін қайдан біледі екен бар деп. Яғни сіз кезінде ерке болсаңыз да, бірақ ерке қызға мүлдем ұқсамайсыз. Егер тігінді тігуді үйренсеңіз де, тамақ жасауды үйренсеңіз де, қазір өзіңіз жалпы қыздарыңыз еркелесесіз бе? Мен қыздарым, я, мен қыздарым да өзім сияқты ерке. Сонда мен, мен қазір енді анам өзіміздің қолымызда ғой енді. Анамның айтатыны ғой. Бастарында миы болып, саналары болатын болса, барлық нәрсені өздері үйреніп алады деп. Сен де кезінде қандай едің, қазір қандай болсың деп, жаңа өзімді нетеді ғой. Мен кезінде енді әжелерін еркелеп олар тірлік істемей қалады. Жаңа сол кезде мен енді кішкентай ренжіп жатамын ғой. Неге сендер істемейсіңдер, мынаны бүйтсеңдер болатын еді, әжелеріңе бүйтсін десем, сонда әжесінің айтатыны, сен де ерке болғасың. Дәл сондай сен сияқты саналы қыз болады дейді ғой өскенде. Бәлкім сөйтіп енді сондай сеніммен қарайтын шығар енді. Дегенмен біз енді анасына қарап қызын ал дейді. Сізге іссапарларға, яғни көптеген жолдарға шығасыз. Соған қарағанда сіздің жаңалықтарыңыз көп сияқты. Қандай жаңалық болып жатыр? Алла бұйырса өзімнің жеке концертіме дайындық жүріп жатыр. Яғни Дира Расылханның жеке ән кеші, шығармашылық кеші. Оған дейін енді өзімнің жеке ән жинағымды ұсынсам деп отырмын халыққа. Енді біраз жыл өтіп кетіпті, ән жинақты да ұсынбағалы, жеке концерт жасамағалы да 5 жылдан астам уақыт болып кетті. Енді 4 баланың анасы болу оңай емес қой. Бірінші енді отбасы жағын реттеп алып, одан кейін мәселе. Иә, одан кейін жаңағы өзімнің шығармашылығыма кірсем деген өзіме қойған мақсат бар еді. Сол Аллаға шүкір, биыл енді сол енді өзімнің жеке концертіме кірсем бе деп отырмын. Енді ол енді күз айларында болатын шығар деймін. Ең бастысы жаңалық сол, иә. Ал енді кішкене халыққа жақынырақ өзіңізді тағы көрсету үшін бейнебаян деген сияқты. Бейнебаян әрине концерттің алдында міндетті түрде болады ғой, бірақ халыққа жақындау мәселесімен мен енді қазір аудандарда көбінесе қалаларда, бірақ аудан болғанның өзінде де көбінесе әнші бармаған ауылдарда да болды. 15 жыл біздің мынау неге дейді, әнші келмеген дейді мәдениет үйіне деп солай нетіп жатыр. Бірақ енді ауданның болмаса қаланың әншілері келеді ғой, облыстың әншілері. Бірақ үлкен әншілердің келмегеніне 15 жыл болды деп жаңа көрмесе айтып жатқандар естідім. Бірақ қазір енді әншілердің құлағына атын салға деп айтсам болады. Барлық жерде қазір Аллаға шүкір ремонт дайын, гримерныйға барсаң ол айнасы бар, аппаратура жақсы, тамаша. Барлық жерде енді ән айтуға бүкіл мүмкіншілік жасалған. Халықтың бір көңіл күйін көтеріп, жақсылап тұрып бір өзінің өнерінді көрсетуге болады дейсіз ғой қазір. Жақсы, онда сізге сәттілік тілейміз. Күздегі концертке міндетті түрде, оған дейін де әлі талай жаңалықтарыңыз ести жатармыз деген ойдамын. Енді қазіргі жұмыс не істейміз? Бізде қалған қазіргі жұмыс, біз енді мынаны қайнатылған ірімшік. Иә, осы ірімшігімізді ерітілген мен майдалап кесейін де бұны. Енді кесу бізге кішкене қиынырақ. Бұл ірімшікті кесу үшін мен өте қиын. Қиын. Иә, өйткені бұл ерітілген ірімшік. Иә. Бұны да ірімшігімізді дайындап қояйық. Бұны да төрт бұрышты етіп тураймыз, иә? Тураймыз, аха. А бұны сонда ең соңында саламыз ба әлде қалай? Иә, ең соңында қазір суға бірінен дайын сорпаға саламыз. Яғни астың дәмін келтіру үшін. Аха, Нұрсұлтан. Анам бір араластырып жіберші. Араластырып жіберейін, иә. Ұят болып жүрмесін. Иә, күйіп кетпесін. Иә, асы күйіп кетпесін. Біз әңгіме айтып тұрған кезде әңгіме бұзау емізер деген бет, бұзау таяқ жегізер болып тұрмасын. Иә, дұрыс айтасыз. Біздің дайын болған сияқты. Енді өшірейік асын. Асын өшіре салайын, иә? Иә, асын өшірейік. Енді мынауымыз қатты қайнап тұр ғой, да? Енді осыған асты өшірдім. Бұны ең жоғарғысына қояйын ба әлде қалай? Алтыда тұр бізде. Жоғарғысына қойғаныңыз дұрыс, себебі мына ерітілген нені салған кезде, қазір ірімшік салған кезде тез жаңағыдай нетіп кету керек, ол бір-біріне бірігіп қалмау керек. Яғни ең жоғарғысы 9-ға қойып қойдым. Енді келесі кезекте біз не істейміз? Мынау қуырылған жаңағы сәбізіміз, пиязымыз, саңырауқұлағымызды біз осы мынау үстіне қосамыз. Картоп салынған суға үстіне саламыз. Түф, мына тағам шынымен саңырауқұлақтан дайындалған сорпа, иә? Енді біз қуырылған заттарымыздың барлығын салдық. Ең соңғы нүктесі бізде ерітілген ірімшік қалды, иә? Иә. Ерітілген ірімшікті мен сізге дайындап берейін мына жаққа.
Түф, мына дәрі мендері көп сұрпа, шын мен бір дәмді көрім тұр. Мына қыз дәл қазір... Енді кішкене не қылсын? Мына бәрі бір-біріне дәмі сіңу керек. Иә. Қазір мен картобымызды көрейік, қалай екен. Оп. Картобымыз бұл жерде пісіп жатыр. А, дайын екен. Дайын, иә? Бір 3 минут тұрсын. Аузын жауып қоямыз, иә? Бұл басқа ыдыс екен. Сондықтан зары шетке алып қоя салайық. Аузын жауып қояйық. Яғни ірімшікті соңынан саламыз, иә? Ірімшікті соңынан саламыз. Индира ханым, бізге келген қонақтар міндетті түрде өздерінің бір қонақ кәдесін арнайды. Яғни ән шырқайды, өзінің өнерін көрсетеді. Сол сияқты бізге, яғни қазір тамашалап отырған қалың көрерменге, теледидардың ар жағында отырған көрермендерімізге бір ой туындап жатқан шығар. Индираның аз сайындаған көрдік, енді бір әсем дауысын естісек деген бір ой туындап жатыр деген ойдамын, иә көрермендер? Сондықтан да бір ән шырқаса қалай болады? Жарайды, айтып берейін. Айтып берейік. Енді репертуарымдағы соңғы жазылған әннің бірі «Халық әні құрбылар» деп атады. Сол «Халық әні» орындап берейін. Индира Расылханның орындауында шанды дауыста жаңа ән. Ха дегенде өлеңді ақын бастырау, бір бүркім бар басымда шайдан астар беу құрбылар. Көрмегелі сіздерді көп күн болдай ау, есен аман жүрмісің асыл тастар беу құрбылар. Қарағайдың қабығы қайрылмастай болсайшы, бір анадан туғандар айрылмастай болсайшы. Жантақ деген шөп екен, тікенегі көп екен, бірге тумақ болғанда бірге жүрмек жоқ екен ай. Қандай бағыналы ән? Мен ән айтып тұрған кезде біздің мұнауымыз қайнап дайын тұр. Сіз оған дейін арбасында беріз, мен Аскөппен Ақжелкенді тура еліне әдемілеп тұрып. Әбден кішкене осы да шебер болып алдым, бірақ енді сізге жету қиын болар маған. Енді байқыңыз, енді біздерге қанша дегенмен әйел баласының дайындағанына қарағанда, бірақ ер адамның дайындағаны өте дәмді болатын ескерін келіп тұр бұл жерде. Себебі мен ойлаймын, енді әйел баласы күнде тамақ дайындайды, кішкене сонда фантазия кезі бітіп қалып жатады деген сияқты ғой. Енді асханада көп, менің ойымша әйел азаматтар асханада көп жүргендіктен, ер азаматтар анда-санда бір кіреді де, сол кезде бір тамаша бір ойлармен, тамаша бірді жасайды сол кездері. Ал енді біздерде кезде таусылып жатады, енді ренжімейсіз. Бүгін не тамақ дайындайын деген сияқты сұрақ бүкіл біздің әйел азаматтарының сұрағы, бүгін не тамақ жасаймын деген сияқты. Бүгін не істейін, бүгін сүйтімді қалай қуандырайын, бүгін балаларыма қандай ас әзірлеп берейін деген сұрақ күнделікті туады. Күнде. Иә, Аскөк Ақжелкенді турап жатырық. Біздің асымыз дайын болған сияқты. Дайын болған сияқты, иә. Түрі де, бет-келбетінде әдемі. Олай болса, біздің қымбатты телекөрермендер, сіздер біздердің арнамыздан алыстамаңыздар. Бір минуттан кейін асымыз дайын болады, ал біз сіздермен қайта көрісетін боламыз. Арнамызға енді қосылған көрермендеріміз болатын болса, сіздермен жүрек жалғайық бағдарламасы, ал бізде бүгін қонақта халықтың ерке қызы Индира Расылхан. Біздің асымыз дайын. Дайын. Енді жақсылап тұрып салайық. Редакторлардың айтуы бойынша дәл қазір біздің арнамызға сіздің бауырыңыз Әсет кіріп келе жатыр екен. Оған дейін біз жақсылап тұрып дайындап даярлайық, одан кейін сіздің бауырыңызды күтіп алатын боламыз. Мен ыдыстарды алайын. Енді мына бір еді. Натағанның иісін ай. Тамаша иіс, тамаша дәм. Мұна ірімшік ерекше бір иіс береді екен, е? Иіс те және де дәмде береді. Индира ханымның асы осымен дайын болды. Енді біздің қонағымызда, біздің асханамызға келіп жетті. Ортаға шақырайық. Әсет мырза, келіңіз. Келіңіз, ортаға тұрсаңыз болады. Әсет, қош келдіңіз. Келіңіз, ортаға тұрыңыз. Бүгінгі біздің қонағымыз, яғни Индира ханымның арнайы дайындаған асы бүгін сізге. Қалай, тосын сый ұнады ма? Әдемі. Қалай болса да мақтап отырсасың ғой. Түріне қарасам керемет, иісі мына жерде. Студияның бәрін жарып бара жатыр екен. Дәмі ше, дәмі. Дәмін көрейік енді, дәмін көруге болады шығар, иә? Иә, міндетті түрде дәмін көріңіздер. Индира ханым, сіз де көріңіз Әсет. Сіз ше. Көріңіздер, мен міндетті түрде көретін боламын. Бүгінгі біздің қонағымыз осы астың дәмін көрем дегенше, сіздер сорпаның қалай дайындалғаны туралы ақпаратқа назар аударыңыздар.
Саңырауқлақ сорпасына картоп, пияз, сәбіз, саңырауқлақ, сары май, ерітілген ірімшік, көк шөптер және тұз қажет. Саңырауқлақ және картопты ұзынша етіп турайды. Сәбізді үлкен күштен өткізу керек. Ал пияз төрт бұрыштап кесіледі. Қайнап тұрған суға картопты салып, піскенге дейін күтеміз. Бөлек табада қалған қоспаларды қуырып аламыз. Көкөністер дайын болған соң сорпаға қосып, 10 минут қайнатсақ, ас дайын болады. Иә, көріңіз, дәмін көріңіз. Бұл кісінің енді тамақты өте дәмді дайындайтынын білемін. Өзім жақсы білемін. Жерде байқағаным, жеп көріп отырмын. Ең маған ұнағаны бүгін күніге үйде болатын тамақтарда біз бұл кісі пиязсыз дайындайды. Иә, яғни жуасыз. Үйде апасы, апа болсын, жуасыз, жаңа сарымсақсыз дайындайды. Өйткені ас екен асқараға пиязбен жемейді, пиязбен жемейді. Ей, жүрген шаңырақтың иесі не айтады, сол болады дейсіз ғой, Индира ханым. Дұрыс. Асқараға болсын, балалар болсын, бәрі сондай сарымсақсыз жейді. Бұл жерде сарымсақ қосылған екен, сондықтан. Сарымсақсыз сен пиязсыз кішкене қиналып жүрген сияқтысың ғой? Сарымсақ болған жақсы ғой. Яғни пияздың болғаны жақсы. Сіз семейдіксіз ау деймін? Жоқ, пиязды сарымсақ деп жатқанға қарағанда айтып жатқаным ғой. Мен пияз дедім, сен жуа дедің. Одан кейін сарымсақты да айтып кетейін деген. Яғни еліміздің түрлі-түрлі аймақтарында қалай айтатын туралы диалекттердің бәрін айтып кетейік. Сіздердің арналарыңызда қанша халық көріп жатыр ғой, сол себептен енді барлығын кішкене қамтамасыз етуге тырысып жатырмыз енді. Дұрыс, ең бастысы дұрыс. Енді асқа қандай баға бересің? Өте керемет болатыны күмәнімде болған жоқ. Бірақ енді бірінші тамақ дегенде жаңағы сұйық тамақтарды мен өте қатты жақсы көре бермеймін. Бірақ мынау өте дәмді болыпты. Енді қоюлығы да бар екен, өте дәмді тамақ болыпты. Мен арнайы саған осындай қойылып кейін. Ең бастысы ұнады өзіңе, иә? Өте ұнады. Дәл бүгін Индира Расылхан ханым өзінің бауыры Әсетке ерекше тағам түрін дайындады. Сіздер де осы саңырауқұлақтан дайындалған сорпаны жазып үлгердіңіздер деген ойдамын. Дәл осы тағамды үйлеріңізде дайындаңыздар. Ерекше ас бізбен бірге жүрек жалғайық.